Астанада бүкіләлемдік бокс қауымдастығының аймақтық штаб пәтер ашылады. Бұл туралы бүгін WBA президенті Жилберто Мендоса тілшілермен жүздесуде мәлім етті. Кәсіпқой бокстағы негізгі 4 тұжырымдаманың бірі саналатын беделді ұйымның басшылары елордаға арнай келді. Мендоса Астанада ашылатын өкілдіктің мәртебесі жайында түсінік берді. Енді отандық боксшылар ұйым аясында WBA тұжырымының аймақтық белбеуін сарапқа салуға мүмкіндік алады. Сонымен қатар қазақстандық төрешілерді дайындау да күн тәртібінде тұр. Сенбінің кешінде түрік қазіне Алтункаядан басын түсіп бірінші ауыр салмақта WBA чемпионы атанған Бейбіт Шүменов те өз жоспарларын ортаға салып, еліміздегі кәсіпқой бокс кешін ұйымдастырудағы кедергілерге тоқталды. Федерация промоутерлерге көмек көрсетуі керек, ал бізде пайда табуды ойлайды. Елімізде кәсіпқой бокс федерациясының аты ғана бар, заты жоқ. Спортшы лицензия алу үшін $100 федерацияға төлеуі тиіс дейді. Онда ереже әлемде жоқ. Кәсіби мансабын енді бастаған жас спортшы қайдан қаржы табады? Тіпті Америкада $50 аспайды. Менің бокс кешімде қазылық жасаған отандық 4 төрешіге $300 төлейміз деп тағы ақша алды. Бірақ үшеуіне ғана төлеген. Астанада бүкіләлемдік бокс қауымдастығының аймақтық штаб пәтерін ашу жайын басшылық құраммен талқылаймыз. Нақты жауабын жылдың аяғына дейін айтамыз. Біз Астана қаласының әкімімен кездесіп, осы жоспарларды талқыға салдық. Қазақстандық мамандардан қолдау бар. Енді біз де өз тарапымыздан көмектесетін боламыз.